Ассаламу алейкум. Басты ақпараттық арнаның тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Әнуарбек Жәлел. Елімізде көппалалы аналар мен аз қамтылған отбасыларға 1 сәуірден бастап әлеуметтік көмек көрсетілу керек. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Ақордада өткен әлеуметтік саясатты жүзеге асыру жөніндегі кеңесте осылай деді. Елбасы таяуда Нұр Отан партиясы съезінде жүктеген міндеттердің орындалу барысын бағамдады. Жиында сол бастамаларды жүзеге асыру жоспары мен заңнамалық қамтамасыз ету тетіктері баяндалды. Нұр Отан партия съезіндегі елбасы тапсырмалары қоғамды алаңдатқан сан түрлі түйткілді дөп басқандай. Көпбалалы және аз қамтылған отбасылардың мәселесі, мүмкіндігі шектеулі жандарды қорғау жайы, ауыл мен қала арасындағы теңсіздік, тозығы жеткен облыс ішілік жолдар, тізе білсек ұзын сонар. Президент құрамы 70%-ке жаңарған үкіметке осы проблемаларды шешуді жүктеп, қажетті қаржы бөлуді міндеттеген болатын. Жақында өткен Нұр Отан партиясының съезінде біз әлеуметтік жағдайға көңіл аудару мәселесін жақсылап талқыладық. Тұрмысы нашар халықтың әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтарына қолдау көрсетудің жаңа ауқымды шаралары ұсынды. Өздеріңіз оны білесіңдер. Уақыт көп өткен жоқ. Дегенменен істеліп жатқан жұмыстардың қалай басталғанын мен тыңдағым келеді. Мен айтқан сөзімізді барлығын халық біледі, күтіп отыр. Біз ұзаққа созбай шешуіміз керек. Әлсіз топтарға, көпбалалы аналарға мүмкіншілігінше тезірек көмекті қолдарына тигізу керек. Үкімет енді ауқымды бастамалар аясында нақты іске кірісуі қажет. Сол міндетті орындау кезінде өгіз аяңдыққа салынбау аса маңызды. Президент атқарушы билікке бүгін осыны меңзеді. Сіздің Нұр Отан партиясы съезінде жарияланған әлеуметтік қамқорлық шараларыңызды орындау мақсатында үкімет нақты шаралар ұйымдастыруда. Біріншіден аталған шаралардың әрбір бағыты бойынша жол карталары әзірленді. Орындау мерзімдері мен жауапты мемлекеттік органдар бекітілді. Екіншіден бюджет нақтылау мәселелері келесі үкімет отырысында қарастырылады және парламентке енгізілетін болады. Әлеуметтік инфрақұрылымды дамыту, білім беру және денсаулық сақтау нысандарын құрылысы жүргізуді бастаймыз. Инженерлік коммуналдық инфрақұрылымды дамыту, жергілікті жол желілерін, электроэнергетикасын мен газбен жабдықтау жаңғырту, шағын және моноқалалардың инфрақұрылымды дамыту мәселелер бәрі ұйымдастырылатын болады. Дұрыс. Сіздің Нұр Отан партиясы съезіне берген тапсырмаңыз бойынша біріншіден әлеуметтік мәселелерге байланысты атаулы әлеуметтік жәрдемақыға, мемлекеттік жәрдемақыға байланысты тиісті заңдарға өзгерістер мен толықтырулар енгізіліп, қазір парламенттің қарауында ол жұмысты осы айдың соңына дейін бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Екіншіден 4 ережеге өзгерістер енгізілді. Ол әсіресе мынау ішкі әрбір отбасының кірісін есептеуге байланысты. Сонымен қатар ең төменгі жалақы алатын бюджеттік мекемелердің қызметкерлеріне байланысты өңірлермен бір айдың ішінде нақты есеп әрбір адам бойынша жүргізіліп бітеміз. Бюджеттен кейін тиісті қаулыны қабылдаймыз. Үшінші басымдық беріп отырғанымыз ол ақпараттық түсіндіру жұмысы. Бұл бойынша республика бойынша кесте жасадық. Келесі аптадан бастап өңірлерге баратын боламыз. Үкімет үш негізгі бағыттың бірі ретінде ақпараттық түсіндіру жұмысын таңдап отыр. Қазынадан қаралатын қаражат қалай игеріледі? Оған қандай әлеуметтік топ өкілдері қол жеткізеді? Қоғамның осы сынды сауалдарына тиісті жауап берілу үшін билік өкілдері өңір-өңірді аралауы тиіс. Президент партия съезінде көтерген мәселелердің бірі де осы еді. Атқарушы орган халыққа қаншалықты жақын болса, тұрмыстық ахуал да соншалықты жақсара түспек. Бағыттарының барлығы дұрыс. Елге осының барлығын түсіндірген жөн. Күтіп отырған, үміт етіп отырған адамдар көп. Барлығына түсіндіру керек. Кейбір адамдар ойлайды, үкіметтен сұрасақ, үкімет бәрін бере береді деп. Қайдан келеді ақша? Ақша түседі, мына қазіргі салық төлеп отырған бүкіл Қазақстанның азаматтарының ақшасын бөліп жатырмыз. Кейбіреулер маған хат жазып жатыр. Біз ақша тауып, бюджетке ақша құйып жатырмыз. Сен анау бала таптырған адамдарға беріп жатсың. Олар өздерінің баласын неге өзі бақпайды деген әңгіме қазір өте көп шығып жатыр. Сондықтан мына жаққа да, мына жаққа түсіндіруіміз керек. Бұл халық мемлекет болғаннан кейін біз мына жағында тең ұстап, әсіресе халы нашар адамдарға көмектесуіміз керек. Ең бірінші мынау әл-ауқаты өте төмен адамдарға
бірінші сәуірден бастап төлей бастайық. Мен басқасының барлығына жылдың ортасынан бастап деп айттым ғой, өзімнің сөзімде. Оның барлығын солай жасаймыз, бірақ әсіресе төмен көп балаларға мүмкіншілігінше қаражатты алып, бірінші сәуірден бастап төлей бастайық. Елбасы тапсырмасы бойынша көп балалы және аз қамтылған отбасыларға ұлғайтылған жәрдемақы бірінші шілдеден емес, бірінші сәуірден бастап төленеді. Төрт немесе одан да көп перзент тәрбиелеп отырғандардың табысы күнкөріс деңгейінен төмен болса, атаулы әлеуметтік қолдауға ие болады. Әр балаға 21 000 теңгеден қарастырылған. Аз қамтылған отбасыларға да осындай көмек көрсетіледі. Президент бірінші кезекте осы істі жүзеге асырып, кейін қалған бағыттарға көңіл бөлуді міндеттеді. Яғни жалақыны өсіру, жеңілдетілген несие беру, инфрақұрылымдық даму сынды жұмыстар бастапқы жоспар бойынша шілде айында жүзеге асырылады. Мы рассматриваем вопрос осуществления тех мер, которые я объявил на заседании съезда партии «Нур Отан». Я слежу, что вы начали работать уже. Специальное надо законодательство изменения внести, все это обеспечить законными средствами и дальше начать действовать. Тщательный контроль исполнения всех моих поручений, данных на съезде партии. Оценка работы руководителей центральных и местных органов будет напрямую зависеть от уровня благосостояния людей. Задача поставлена, деньги выделены. Сейчас только зависит от работы. Своевременное принятие мер по повышению заработной платы в регионах, осуществление системных реформ в образовании и здравоохранении, увеличение темпов строительства жилья и внутрирайонных дорог, обеспечение проблем ЖКХ, водой, реализация проектов Куттумекен, Ельбесега, акимам областей и городов Алматы, Астаны и Шымкента, держать актуальные вопросы жителей регионов на личном контроле и предпринимать конкретные меры по осуществлению поставленных задач. Самое главное сейчас – обеспечить эффективный контроль использования средств для реализации социальной политики. Елді ең алдымен жұмыспен қамту мәселесі күн тәртібінен түспек емес, шағын және орта бизнеске де қолдау қажет. Нарықтық экономиканың басты талабы осы. Кәсіпкерлікте сан түрлі кедергілер тежей берсе, қолға алынған бастамалардың бәрі бекер. Сондықтан елбасы атқарушы орган мен қоғамды жұмыла жұмыс істеп, түйткілдерді түбегейлі шешуге шақырды. Администрация президента вместе с партией «Нур Отан» осуществляет постоянной основе мониторинг эффективности исполнения всех этих задач. Бұл енді біздің шашылып жатқан ақшаның барлығынан емес, артықшылығынан емес, дегенменен басқа жаққа экономикада өсіп өндіруге жұмсамай, халыққа берейік деп отырмыз. Сол керек көп отыр. Сондықтан бұның барлығын түсініп, мемлекеттің қандай шарасы екенін біліп, барлық халық түсіну керек. Ең алдыменен ел жұмыс істеу керек. Біздің мемлекеттің алдында тұрған міндет жұмыс беру. Шағын орта бизнесті қолдап, әр адамға жұмыс беру. Егерде әр облыс, әр аудан, әр қала, әр ауыл осыны қарайтын болса, бізде жұмыссыздық болмайды. Жұмысы болса, қаражат табады, қаражат тапса, ақшасын төлеп үйді де ала алады, бала шағасын асырайды барлығын. Сондықтан ең негізгі мәселе елдің жұмыс істеуінде. Алдымен қаражатсыз жұмыс істемей, бекер ешкім істемей бермейтінін түсіндіру керек халыққа. Біз нарық экономикасында отырмыз қазір, жағдай солай. Сондықтан бәріміз жұмылып, бірге жұмыс істейтін болайық. Все вместе правительство, акимы, общественность, партия «Нур Отан» должны включиться для того, чтобы реально осуществить программу, которую я объявил. Жұмыс істейік бірге. Кеңес қорытынсы бойынша көп балалы аналарға көмек жақын арада көрсетілетін болды. Себебі бұл әлеуметтік тұрғыда маңызды шешім. Сол арқылы мемлекет аз қамтылған отбасылардың өтінішін бірінші кезекте қарап, мұқтаждығын толыққанды өтемек. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Елімізде әлеуметтік көмекке қол жеткізетін отбасылардың саны көбейеді. Елбасы тапсырмасына сай жәрдемақының мұқтаж жандарға жүйелі жетуін жергілікті атқарушы билік қадағалайды. Бүгіннің өзінде көп балалы және аз қамтылған отбасылардың тізімі жасалып, халық арасында түсіндіру жұмыстары басталып кетті.
Бүгінде Қарағанды облысының Абай ауданында атаулы әлеуметтік көмек бар жоғы 15 отбасыға беріледі. Енді елбасы тапсырмасына сәйкес, оны алу шарттары жеңілдейтін болса, 300-ге жуық отбасының кірісі артпақ. Жергілікті атқарушы билік мемлекет берген мүмкіндікті әр тұрғынға жеткізу үшін ауыл-ауылды аралап түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қазіргі таңда 200 адам алса, бізде әлеуметтік көмекті келесіде 2000 адам алатын деп күтіп отырмыз. Енді сол адамдарды шақырып, келіңіздер, осындай оқу бар, бізде кәсіптік оқу болады. Және көп балаларым, аналарға 500 мыңнан грант берейін деп жатыр ғой, қайтармайтын грант. Соны түсіндіріп, сосын өз жұмысын ашу үшін, кредит алу үшін, соның бәрін жағдайын түсіндіріп жатырмыз. Әлеуметтік көмекке мұқтаж отбасыларды анықтауға Түркістан облысының мамандары да кірісті. Аймақ басшысы Өмірзақ Шөкеев аудан қала әкімдеріне көпбалалы және аз қамтылған отбасыларға әлеуметтік көмектің тегіс жетуін қадағалау тапсырды. Бұл облыс көпбалалы аналар саны бойынша республикада алдыңғы қатарда тұр. Атаулы әлеуметтік көмек республика бойынша 28 миллиард теңгеге жасалады. Соның 15 миллиард 700 миллион теңгесі осы Түркістан облысына тиесілі, яғни 55%. Бұл да үлкен серпіліс береді деп ойлаймын. Әлеуметтік жәрдемақы алатындардың қатары Ақтөбе облысында да көбейді. Бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалының активінде айтылды. Жиынға келгендер білім беру, денсаулық сақтау саласындағы барлық проблемаларды назарға алып, әлеуметтік жағдайды жақсартудың бағыттарын айқындады. 2018 жылы Ақтөбе облысы бойынша 20083 адамға аз қамтылған отбасыларына арнайы әлеуметтік жәрдемақы төленген болатын, оған 717 миллион теңге қаражат жұмсадық. Осы тапсырмаға байланысты алушылардың саны көбейді. Енді 2019-ға біз 29 мыңнан аса адам, осы аз қамтылған адамдар осы көмекті алуға жүгінеді деген есептеп отырмыз. Оған республикалық бюджеттен қосымша 3,5 миллиард теңге қаражат қарастырылды. Әлеуметтік көмек берудің жаңа ережесіне сай алтын немесе күміс алқаға және мүгедек балаларға берілетін жәрдемақы отбасының кірісі болып саналмайды. Бұл көптеген отбасының жәрдемақыға қол жеткізуіне мүмкіндік берді. Бұған қоса мемлекет кәсіп ашамын деген аналарға қайтарымсыз гранттар үлестірмек. Талғатбек Абдықожа аймақтағы тілшілердің көмегімен Хабар 24 Астана. Елімізде былтыр атаулы әлеуметтік көмекті 1111 мыңға жуық шаңырақ алған. Бұл жалпы 571 мың адам. Жәрдемақының осы түрін биыл 830 мыңға тарта тұрғынға беру жоспарланып отыр. Санның өскен себебі атаулы әлеуметтік көмек тағайындаудың механизмі өзгертіледі. Кедейшілік деңгейі 14849 теңгеден 20789 теңгеге дейін көтеріледі. Бұдан бөлек аз қамтылған жанұялар атаулы әлеуметтік көмекке жүгінген кезде олардың жан басына шаққанда отбасылық табысынан үш әлеуметтік жәрдемақы көлемі ескерілмейді. Өзге де кірістері есептелмейді. Қазіргі қолданыстағы ережеде әлеуметтік көмекке жүгінген отбасының табысына барлық табыстар саналады. Мысалы, ол жаңағы жалақысы болсын, ол жаңағы алып отқан жәрдемақылары болсын, оның бәрі отбасылық табысқа салынып отыр. Енді жаңа механизмде осы отбасылық жиынтық табыстан үш әлеуметтік көмек алынып тасталады. Яғни ол саналмайтын болады. Олар жаңағыдай көпбалалы, төрт және одан көпбалалы отбасылар алып отқан арнаулы мемлекеттік жәрдемақы, алтын алқа, күміс алқа алқалар мен марапатталған аналар алып отқан жәрдемақысы және мүгедек балалар алып отқан жәрдемақылар. Осы үш әлеуметтік жәрдемақы отбасының жиынтық табысынан алынып тасталады. Батыс Қазақстан облысында мемлекет басшысының тапсырмалары негізгі үш әлеуметтік бағыт бойынша жүзеге асады. Біріншіден, табысты көбейту және халықтың аз қамтылған тобын қолдау. Бұл ретте сәуір айының бірінен бастап атаулы әлеуметтік көмек көрсетудің жаңа критерийлері енгізіледі. Екіншіден, табысы төмен азаматтардың тұрғын үй мәселелерін шешу және білім беру салаларын жақсарту бойынша нақты жобалар жүзеге асады. Инфрақұрылымды дамытуға да айрықша назар аударылады. Соның ішінде биыл аймақта 500 шақырымдай жол жөнделеді. Көгілдір отынмен қамту бойынша 3 шал, елді мекендерге ауыз су тарту бойынша 18 жоба жүзеге аспақ. Ал үшінші бағыт бойынша денсаулық сақтау саласында еңбек етіп жүрген 14 мыңдай адамның еңбек ақысы өседі. Осы қолдауды аз қамтылған
біздің Батыс Қазақстан облысында 21 мың отбасы көретін болады көмегін. Сонымен бірге таза ауыз су елді мекендерге, жол, әсіресе жергілікті жолға көңіл аудару. Сонымен бірге өзекті мәселелердің бірі бұл қолжетімді баспана. Әсіресе ең аз қамтылған мұқтаж азаматтарға қолжетімді баспана салу ол қазіргі уақытта қарқынды жүріп жатыр. Енді осы жаз айларына дейін біз ең алғашқы үйлерді тапсыратын боламыз президенттің тапсырмасына сәйкес. Елімізде алдағы уақытта жергілікті автожолдарды кеңейтуге ерекше ден қойылмақ. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасы бойынша бұл бағытқа 350 миллиард теңге, немесе жыл сайын 50 миллиард теңгеден бөлінетін болады. Осылайша бір жылда қосымша 1000 шақырым жол жөндеуден өтеді. Жалпы жергілікті жолдарды жөндеуге республикалық және жергілікті бюджеттерден тепе-теңдік негізінде жыл сайын 200 миллиард теңге қарастырылған. Бұл шаралар 2025 жылдың соңына дейін жолдардың 95%-ның жағдайын жақсартуға мүмкіндік береді. Нұр Отан партиясының кезекті съезінде ауыл ел бесігі арнайы жобасының іске асатыны айтылған болатын. Ол несімен ерекшеленбек? Жаңа бастама ауыл халқының өмір сапасын қаншалықты арттырмақ? Бұл сауалдарды экономикалық зерттеулер институты акционерлік қоғамы басқарма төрағасының орынбасары Мұқан Бауыржанға қойып көрмекшіміз. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Жалпы ауыл ел бесігі арнайы жобасы шеңберінде қаражат қайда жұмсалу керек деп ойлайсыз? Және бұл ауылдық аймақтардың дамуына қандай әсерін тигізеді? Жалпы Қазақстан Республикасында 10 жылдан бұрын 7000-нан аса ауыл болатын болса, қазір соның саны 582-ге қысқарып, қазіргі таңда 4654 ауыл мекен бар. Демек, бұл қысқару негізінде тектен-тек бұл шараны ойластыру тегінен-тегін орын алған жоқ. Нұр Отан партиясында сәйкесінше бұл ауылдық мекендердің инфрақұрылымын дамытуға қажетті қаражат деп есептеуіміз керек. Демек, бұл жерде ауылды мекенді ауылда тұратын халықтың жағдайын жасау, оның өмір сапасының деңгейін арттыру. Сәйкесінше осыған байланысты біз жалпы экономикалық зерттеу институты тарапынан ұсыныс жасап отырмыз. Бұл қаражаттардың жұмсалуы ең бастысы инфрақұрылымдарды дамыту. Біріншіден бұл орталықтандырылған су құбырларын барлық ауыл мекенге жүргізу. Барлық дегенде сол тапшы ауылдарға. Екінші, бірталай ауылды мекендерде, мысалы, біздің есебіміз бойынша 493 ауылды мекендерде медициналық пункттер жоқ. 102 ауылды мекендерде мектепті салу қажет. Содан кейін ауылды жерлермен аудан аралығында, немесе аудан орталығымен ауылды мекендердің арасындағы жолдарға, мысалы, біздің есебіміз бойынша 22600-ден аса жергілікті жолды жасау қажет. Демек, олар қазіргі таңда қанағаттанарлық жағдайда. Жағындай, жағы төрт критерийді біз басты міндетке алып отырмыз. Сондықтан осы қаражаттар, ең біріншіден жаңа қайталап айтсақ, жолға, ауыз суға, медпункттарды қалпына келтіруге және мектеп салуға жұмсалуы тиіс деп есептейміз. Жақсы, сіздің пікіріңіз бойынша ауыл ел бесігі арнайы жобасы шеңберінде жобаларды қаржыландыруда басымдықтарды анықтаудың тәсілдері қандай болу керек? Енді жоғарыда айтқандай, жаңағы төрт басты базалық инфраструктура, базалық инфраструктураның жаңағы өмір сапасының деңгейін көтеруге бағытталынып отыр. Бірінші критерий осы деп есептейміз. Екіншіден, жобалардың жалпы жобалық сметалық құжаттары дайындалу болады. Сол жобалық сметалық құжаттар бар, мемлекеттік сараптамадан өткен жобалар және осы инфраструктураға барынша мұқтаж ауылды мекендерді былайша айтқанда фильтрге алып, соны сараптап барып, соның басымдықтарын анықтау тәсілі қажет. Одан кейін миграциялық көптеген жалпы ауылды мекендер бар, қалаға көшіп кеткен елді мекендер. Сондықтан оларды да сарап қалу керек, себебі көшіп кеткен халқы аз тұрған ауылды мекендерге бұл инфраструктураны салу-салмау, мысалы, соның жаңағы дұрыстығына ден мән аударуымыз керек.
Жақсы, рахмет. Тікелей байланысқа шығып, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, тікелей байланысты Мұқан Бауыржан болған еді. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстан шекарасындағы 10 өткізу бекетінде жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Осы мақсатта Қытай елінен 2 миллиард юаннан аса қарыз алу көзделіп отыр. Бұл жөнінде бүгін мәжілістің жалпы отырысында белгілі болды. Алихан Смайловтың айтуынша, бұл жеңілдетілген әрі ұзақ мерзімді несие. Яғни Қазақстан тарапы оны 2% үстемақымен 20 жыл бойы қайтарады. Есесіне 9 автокөлік және 1 темір жол бекетіне жаңғырту жұмыстары жасалады. Бұған қоса оларды толықтай техникалық жабдықтау көзделіп отыр. Бұл бастама ел шекарасындағы көлік жүктемесін азайтып, бюджетке қосымша қаржы келеді. Жаңғырту жұмыстары 2022 жылға дейін аяқталуы керек. Егер біз республикалық бюджетті алатын болсақ, оның ішінде квазимемлекеттік секторға келетін болсақ, жыл сайын миллиардтаған олардың шоттарында қаржы ерілмей қалып жатады. Осыған байланысты осы жобаны біз өзіміздің бюджет есебінен де іске асыруға болады ғой деген ой туындайды. Егер де әрине біз түсінеміз, бұл несие өте жеңілдетілген, ұзақ мерзімді, дегенмен де бұл несие болғандықтан оның қайтарымы бар. Осы тұрғыдан қаржы министрі ретінде сіздің пікіріңіз қандай? Бюджет есебінен біз бұндай мәселені, бұндай жобаларды қаржыландыратын болсақ, онда бір реттік жүктеме бюджетке үлкен болып келіп түседі. Біріншіден. Екіншіден, мынау жобаларды әзірлеу және іске асыру мәселелері ұзаққа созылады. Бұл дегеніміз сосын бұл жобаларға бөлінген қаражатты қайта қарауға және оларды көбейтуге бізге мәжбүр етеміз, мәжбүр боламыз. Ақмола облысы Зеренді ауданына қарасты үш бірдей елді мекенде орталықтандырылған ауыз су жүйесі жоқ. Кейбір тұрғындар тіршілік нәрін 20 жылдан бері сатып алып ішіп отыр. Жұртты зарықтырған мәселе қашан шешілмек? Толығырақ аталмыш ауылдарға барып қайтқан әріптесім Қорған Төреқожа баяндасын. Садовая, табиғаты тұмса, жұпар ауасы бойды кернейді. Көкшетаудан небәрі 15 шақырым жерде орналасқан. Ауылда жиһаз жасайтын цех жұмыс істейді. Сүт өнімдерін өндіретін іргелі зауыт бар. Бұл жерден шыққан тауарлар облыс орталығына ғана емес, Қарағанды мен Астанаға дейін саудаланады. Бұдан бөлек көкөніс сақтайтын әрі қоймалар отыр. Не керек, тұрақты жұмыс орындары бар. Елді мекенде орталық ауыз су жүйесі жоқ. Кейбір адамдар жеке құдық қаздырып алған. Оңғымасы жоқтар тіршілік көзін солардан сатып алады. Құдықтар жоқтар, құдығы бар кісілерден 20 теңгеден плагынан сатып алып отыр қазір. Күнде екі плагтан бір айда сонда 1200 теңгенің сомасы ауыз су ғой ғана. Енді мал ұстап отырғандар одан да көп қолданылады. Ауылда 154 шаңырақ бар, 70 шақтысы жеке құдық қаздырып алған. Жалпы бұл жерде орталықтандырылған су жүйесі мүлдем болмаған емес. Жұмыс істеген тек 1998 жылға дейін. Садовая елді мекеніндегі орталықтандырылған су жүйесін 1999 жылы бір азамат сатып алған. Содан бері ауылда су үзіліпті. Тек 2016 жылы ғана орталық су жүйесі жергілікті әкімдіктің құзырына беріледі. Ал 2017 жылы әкімдік өкілдері сметалық құжаттамасын дайындаған, енді осы құжатқа сәйкес жаңа су жүйесі тартылған кезде мына құдықтардың барлығы алынып тасталмақ. Сөзінің жаны бар, жаңа жоба бойынша мындай нелер колонкалар болмайды, жаңадан құрылған жоба бойынша су үйді-үйді тартылады. Қашан әкімнің айтуынша Садовайға жаңа су жүйесін тарту үшін 508 миллион теңге қажет. Былтыр республикалық бюджетке өтінім беріліпті, бірақ қаражат бөлінген жоқ. Осы жылда өтінім берілді. Енді жаңа бюджеттік қаражат бөлінген кезде осы жоспар іске асырылады деп ойлаймыз. Ауылдық округке Садовыйдан бөлек Заречный мен Елікті ауылдары да кіреді. Кейінгі екеуінде де ауыз су мәселесі өзекті. Еліктіде жекелеген құдықтар да жоқ. Тіршілік көзі сырттан тасымалданады.
Аталған ауылда 20 жылдан бері тұратын Қарлыға Жүнісова ауыз суды сатып алу үшін бір айда 5-6 мың теңге жұмсайтынын айтады. Бір жұмасына екі рет әкеп құяды, фляга 30 теңгені алып отырмыз. Малымызды бәрін сомен суарып күн көріп отырмыз. Әкім айтады, Елікті мен Заречныйға орталық су жүйесін тарту үшін аудандық бюджеттен 5 миллион 800 мың теңге бөлініп, екі ауылға ортақ жобалық сметалық құжат дайындалған. Қазір мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Қаражат көлемі анықталған соң республикалық бюджетке өтінім беріледі. Хош, сонымен Садовая, Елікті, Заречный ауылдарына су алдағы жылдар тартылмақ. Үміт жоқ емес. Үміт бар. Жаңағы осы екі проектіге бюджеттен республикалық бюджеттен қаражат бөлінсе, осы екі жылда орталықтандырған су жүйесі іске асырылады деп үміттенеміз. Судың жайы белгілі, тек тіршілік көзі емес, Заречный мен Еліктіге көпір қажет. Көпір жоқ емес, бар, тек жаяу жүргіншілерге арналған, ал техникамен қатынау мүмкін емес. Сондықтан көлікке арналған көпір керек. Әйтпесе осы күні Елікті мен Заречный ауылының тұрғындары осы жерде небәрі 15 шақырым жердегі облыс орталығы Көкшетауға айналма жолмен 30 шақырым жол жүріп, аудан орталығы Зерендіге сол Көкшетау арқылы қатынауға мәжбүр. Шағалалы өзенінің үстінен көлікке арналған жаңа көпір салынса, жолдың ұзақтығы екі есеге қысқармақ. Былтыр жобалық сметалық құжаты дайындалған. На данный момент проект находится на... Қазіргі кезде көлікке арналған көпірдің жобасы облыстық бюджеттік комиссияның қарауында жатыр. Шығыны көп болады. Сондықтан аудан есебінен қомақты қаражат бөлу мүмкін болмады. Құрылысы нақты қашан басталатынын айта алмаймын. Облыстық комиссияның шешімін күтіп отырмыз. Олар алдын ала ешнәрсе айта алмайды. Орталықтандырылған су жүйесін тарту, көпір салу, ауылдың тіршілігін тұралатпай, дамудың негізі болар еді. Себебі Заречный мен Еліктіде мал шаруашылығы, кәсіпкерлікпен айналысатындар бар. Нұр Отан партиясының съезінде президент айтқандай, іргесі сөгілмеген ауылдарды қолдап, инфрақұрылымын жақсарту керек. Елді мекендерді көркейту үшін үкімет 2019-2021 жылдары 90 миллиард теңге бөлмек. Осы орайда үш ауылдың да жұрты өзекті мәселелерінің оң шешім табарына сеніммен қарап отыр. Қорған Төре Қожа, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24, Ақмола облысы. 2020 жылы елімізде 13 миллионға жуық адам мүлкінің есеп қисабын көрсетіп декларациялаудан өтуі мүмкін. Тіпті жүйені жеңілдету үшін электронды форматта жүргізу мүмкіндіктері қарастырылуда. Өзекті де Жұрағат Баман кеңінен тарқатады. Жалпылама декларациялау туралы заң 2015 жылы қабылданған болатын. Бірінші кезеңде 2017 жылы декларациялау жүйесіне халықтың бұл заңға ең дайын тобы, депутаттар, сот төрағалары, мемлекеттік қызметкерлер енгізілді. Енді жалпылама декларациялаудың екінші кезеңі 2020 жылға жоспарланды. Ол кезде халықтың қалған бөлігі, яғни сіздер мен біз декларациялау жүйесіне тартылуға тиіспіз. Ассалаумы алейкум, эфирде өзектінің кезекті саны. Бүгін мүліктің есеп қисабын жасау процесі қалай жүзеге асатын жөнінде баяндаймыз. Жаппай декларациялауға Қазақстан біртіндеп келе жатыр. Алдымен 2016 жылы елімізде мүлікті заңдастыру шарасы өткізілді. Мемлекет мүліктерін заңдастырған азаматтарды әкімшілік қылмыстық жауапкершілікке тартпауға уәде берген еді. Мұнан кейін салық заңына өзгерістер енгізіліп, резиденттерді шетелдік активтеріне байланысты есеп беруге міндеттеді. 100 нақты қадам ұлт жоспарының 42-ші қадамына сәйкес жеке тұлғалардың табыстары мен шығыстарын жалпыға бірде декларациялауды енгізу қарастырылған. Осылайша 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап Қазақстанда жалпыға бірде декларациялау жүйесі енгізіледі. Оның басты мақсаты көлеңкелі экономикамен және сыбайлас жемқорлық көріністерімен күресу. Алдын ала болжам бойынша 2020 жылы Қазақстанда шамамен 12 миллион 900 мың адам декларация толтыратын болады. Оның ішінде 7,4 миллион адам қала тұрғындары және 5,5 миллион адам ауыл тұрғындары болады деп күтіледі.
Бүгінгі таңда бізге қажет болған барлық заңнамалық база жаңа салық кодексінде жазылған. Барлық жалпыға бірдей декларациялауға қатысты нормалар сонда жазылған. Декларациялау процесіне тоқталсақ, онда үйде сақтаулы тұрған қолма-қол қаражаттан бастап, барлық табыс түрлері толық көрсетілуі тиіс. Егер қолма-қол ақша көлемі ең төменгі жалақы көлемінің 500 есесінен асып кетсе, банкте есепшот ашып, қаражатты сонда сақтауыңыз керек. Кейін банкте осындай қаражатыңыз бар екен. Декларациялау барысында жеке тұлғаның мүлкі, дебиторлық және кредиторлық берешегі, қолма-қол ақшалай қаражаттары және 2019 жылдың 31 желтоқсандағы жағдай бойынша шетелдік банктердегі мәліметтері, депозиттері мен несиелері көрсетілген жеке тұлғаның активтері мен міндеттемелері туралы декларациясы көрсетіледі. Бұдан өзге, жеке тұлға мәдени құндылықтар, зергерлік бұйымдар, биологиялық активтер түріндегі басқа да мүліктерін көрсетуге тиіс болады. Бүгінде декларацияны алдын ала толтыру бойынша жұмыс істеліп жатыр. Барлық дерекқордың таза болуын қамтамасыз ету үшін уәкілетті мемлекеттік органдармен келіссөздер жүргізілді. EGOV.kz алаңында салық төлеушінің кабинеті ашылды. Түсіндіру жұмыстары қолға алынды. Сонымен қатар мемлекеттік қызметкерлерді оқыту бағдарламасына жалпыға бірдей декларациялау сұрақтары енгізілді. Айта кетері, декларациялау ісін жетілдіру үшін өткен жылы Қарағанды облысында пилоттық жоба іске қосылған еді. Оның барысында 1528 адам арасында сауалнама жүргізіліп, нәтижесінде халықтың 80% электронды түрде немесе мобильді қосымша арқылы декларациялауды таңдайтыны анықталды. Ал қалған 20% қағаз түрінде тапсыруды жөн санайтыны белгілі болды. Осыған сай қазір декларациялаудың электрондық форматын енгізу ісі қарастырылып жатыр. Ол жүзеге асатын болса, міндетті түрде хабарлайтын боламыз. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында көпбалалы аналарға құрмет көрсетілді. Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Жансейіт Түймебаев бала тәрбиесі мен кәсіби мамандығын қатар алып жүрген нәзік жандыларды келе жатқан мерекесімен құттықтап, оларға гүл мен алғыс хаттар табыстады. Еліміздің әр өңірінен келіп бас қосқан аналар мемлекеттік қызметте, кәсіпкерлікте, әскери салада және саясатта телегей табысқа жеткен білікті мамандар. Өміріндегі күрделі кезеңдері туралы айтып, қуанышты естеліктермен бөліскен олар тағдырластарына игі тілектерін арнап өзара ризашылығын білдірді. Сондай-ақ ассамблея хатшылығының меңгерушісі қатысушыларға келер айда көрсетілетін әлеуметтік көмек жөнінде де егжей-тегжей түсіндіріп өтті. Айта кетейік, бүгінде елімізде 340 мың көпбалалы отбасы бар. Нұр Отан партиясының съезінде де осы мәселелерге үлкен көңіл бөлді. Және мемлекеттен арнайы осы мәселе жөнінде көмектер ұйымдастыруды, қолдау көрсетуді барлығын тапсырды. Сондықтан да елбасымыз әрбір қазақстандық отбасының жүргізіліп жатқан реформалардың нәтижелерін алыс болашақта емес, бүгін сезінуін керектігін қадап айтты. Мен Қазақстан халқы ассамблеясы аналардың мұң-мұқтажын назардан тыс қалдырмайтына сенім білдіргім келеді. Келе жатқан мерекелеріңіз құтты болсын, өмірлеріңіз қуанышқа толы болсын. Поддержка хорошая многодетным матерям. Әрине, біз сияқты көпбалалы аналарға жан-жақты қолдау көрсетілетіні жақсы. Дегенмен әр отбасыға жекелей қараса, нұр үстіне нұр болар еді деген ойдамын. Мәселен, сұлулық салоны немесе балабақша ашқым келеді. Осы ретте біздерге кәсіп ашуға мүмкіндік беретін бағдарламалар туралы ақпараттандыру әлде де белсендірек жүрсе деп ойлаймын. Осы тақырыптары қарай анығын айтқанда хабарында әріптесім Олжас Беркінбаев жалғастырады. Олжас, кеш жарық, тізгін өзіңде. Кеш жарық, Анарбек. Рахмет. Тағы да кеш жарық, құрметті көрермен. Тікелей эфирде анығын айтқанда. Әдеттегідей оның жүргізушісімен Олжас Беркінбаев. Екі күннен кейін елімізде халықаралық әйелдер күні мерекесі келе жатыр. Осы орайда анығын айтқанда хабарының ұжымы еліміздегі ару аналар мен нәзік жандыларды
төл мерекелерімен құттықтай отырып, бүгін студиямызға осы тақырыпты талқылауды жөн көрді. Сонымен бүгін біздің студиямызда мемлекет және қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазықызы, және де Қазақстан психологтар одағының төрайымы Гүлзат Асанова ханым. Құрметті ханымдар, студиямызға қош келіпсіздер. Рахмет. Енді біз бүгін бағдарламамыз бастамастан бұрын сіздерді мерекелеріңізбен құттықтап, мына Хабар агенттігі және анығын айтқанда Хабарының атынан сіздерді күлмен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын. Отбасыларыңызда той, өздеріңіз әрқашан осылай әдемі қалыптарыңызды жүре беріңіздер. Оразгүл Асанғазықызы, бірінші өзіңізден бастасақ, жалпы мына алдымызда аналар күні келе жатыр. Жалпы осы мейрам туралы не айтасыз? Енді өзіңіздің еңбек тәжірибеңіз, өмір жолыңыз бір емес, бірнеше кітапқа да жүк боларлықтай. Енді аналар мерекесі туралы не айтамыз? Шын мәнінде жылдың әр күнін, әр сағатын аналарға арнап, аналарға рахметін айтып, аналарды риза қылған ол керемет. Бірақ енді мемлекеттік мереке, сондықтан барлық аналарды көктемнің алғашқы жылуымен келетін, мейірім шапағатымен келетін, күндей жарқырап келетін әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Гүлзат Ерғазын, сіздің не алып қосарыңыз бар? Мен де осы көктемнің бірінші күнінде келетін аналар мейрамымен барлық осы Қазақстан әйелдерін шын жүректен құттықтаймын. Бақытты болсын әр ана. Түсінікті. Енді Оразгүл Асанғазықызы, жалпы қызметте де істедіңіз, қаншама лауазым жерлерде жұмыс жасадыңыз. Соның құпиясы неде? Жалпы сондай жұмысқа ұмтылсам, осы бағдарламаны көріп отырып, сіздерден үлгі алсам дейтін сіңілдеріңізге, нәзік жанды қыздарға қандай ақыл кеңес бересіз? Қандай ақыл кеңес береміз? Айтады ғой, мынау қыран құсты аспанға қалықтататын қос қанаты болса, адамды қырандай қалықтататын екі нәрсе дейді. Біреу асқақ арманы, екінші биік мақсаты дейді. Кез келген ол ұл болсын, қыз болсын алдына жақсы мақсат қою керек. Биік мақсат, еліме қызмет істесем деп. Сол мақсат, оны ата-ана қолдау керек. Әсіресе қыз балаларды әкесінің батасы, әкесінің танып, осы менің қызым осындай деген сөзі қыздар үшін өте қажет деп ойлаймын. Менің әкем Асанғазы солай маған бағыт-бағдар берген. Сол кісінің бір ауыз сөзін, ол кісі өмірден ерте озғаннан кейін, әкемнің атын шығарсам, әкемнің арманын орындасам деген мақсат сол жұмыстарға алып келді. Біріншіден әлеуметпенен жалпы әйел адам өз үйінде болмайды ғой. Баукең айтады ғой, Бауыржан Момышұлы. Ең батыр адам қыздар дейді. Өйткені біз бір-екі күнге бір жаққа барғанға сол жаңағы қорқып тұрамыз. Олар бүкіл өскен өнген жерін тастап бір елге барып, сол елдің түтінін түтетіп, сол елдің адамы болады дейді. Сондықтан біріншіден сол барған жерге судай сіңіп тастай бату үшін қыздарымыз қоғаммен, әлеуметпен тіл табысатын болу керек. Мінекей осыған қыздарымызды баулауымыз керек. 6 жастан бастасаң асасың, 7 жастан бастасаң жетесің деп, қызы бар адам сол тек қана беретін тірлігін емес, беретін тәрбиесін солай ету керек. Жол мұраты жету, қыз мұраты кету барған жеріне. Ал енді барып алғаннан кейін, ол жерде аналық парызын орындағаннан кейін ақыл парасаты білімі жетіп жатса, алған жары да, түскен ата енесі де елге қызмет істеуін қолдайды деп ойлаймын. Содан кейін қызмет істей алады, кез келген ұлдың істеген, кез келген қызда істей алады, өйткені оның білімі бар. Толыққан жауабыңызға рахмет. Енді тағы бір туындайтын сауал. Қазір гендерлік саясат, феминизм дейтін нәрселер шығып жатыр. Осыған сіз не айтасыз? Жалпы гендерлік саясат дегенге қазаққа бұл бір таңсық нәрсе емес. Біздің халқымыздың о бастан ұл мен қызды қоғамда тең көрген, қызды артық көрген, сыйлаған. Мысалы, осы ұлы даланы қаншама жаудан қорғаған кезде, ер азаматтар жетпеген кезде, сол ер азаматпен бірге аттың құлағында ойнап, жауға дайындалған біздің қыздардың әскери жасағы болған. Сондықтан оны Әлия мен Мәншік апаларымыз дәлелдеді. Сондықтан қазақтың қызы үшін ер азаматпен бірге бірдей жұмыс істеу ол бір таңсық нәрсе емес. Гендер болған, қолынан келген аналарымыз қай ғасыр, қай дәуірде халқына қандай қызмет керек болса, ер азаматтармен бірге жұмыс істеп, мынау
қыз болса да ер адам деген атқа жеткен аналарымыз көп болған. Қазіргі қызмет істеп жүрген қыздар да сол аналарының сіңілері деп ойлай. Түсіндім. Гүлзат Ерғазын қызы, енді еліміздегі психологтар одағын басқарып отырсыз. Жалпы енді психологиялық жағдайға бет бұрсақ, білуімізше сіз алдында осы аналар менен балаларды қолдайтын асыл бала қауымдасында жұмыс істедіңіз. Өзіңіз тренингті жүргізесіз. Жалпы қазіргі әйелдердің психологиялық аужайы қалай, не айтасыз? Негізі енді әйел адамның семьяда да, қоғамда да міндеті өте көп. Сол міндеттерін осы семьядағы өзінің жаңағы жарымен, туған туысқандарымен бөлісе отырып көп жетістіктерге жете алады деп ойлаймын. Өйткені көбінесе осы проблема неден туындайды? Сол қолдауды сұрау білмеуден. Егер қолдауды сұраса, туған туысқандары қолдаса, әйел адам көп жетістіктерге жетеді. Енді қазіргі кезде мен көптеген осы кездесулер өткізіп жүрмін. Жаңағы мүгедек балалар аналары мен көптеген тренингтер өткізіп жүрмін қазіргі кезде кездесулер. Негізі жай семья мен және балалары мүмкіндіктері шектеулі балалардың семьяларының ешқандай ерекшелігі жоқ. Барлығы сол бір семья, бір проблема, бәрінің басындағы. Тек қана енді сол бір қолдау жоқтан, сондай бір жағдай болғанда, олар сондайға душар болып қалады. Бірақ араларында сондай өзім баламды аяғыма тұрғызам, өзім жеткізем деген сондай өте қайратты да аналар өте көп. Балаларын көп деген жетістіктерге жеткізіп жатқан. Сол. Демек, сіздің сөзіңізден ұққаным, қазіргі әйелдер тұйықталып кеткен да, сонда олар проблеманы ашып айтпайды, сонда қалай? Көбісі проблеманы ашып айтпайды, бірақ проблеманы ашып айтатындар да бар, оны айтуға болмайды жалпы сондай деп. Но арасында бір 5-6 әйел адам отырған ішінде біреуі, екеуі бар, сондай өте қайраткер, сондай бір жұмысқа деген баласын тоқтамай бірге жұмыс істеп, бірге сондай жетістіктерге жетем деп, олар басқа әйелдерге сондай бір өздері үлгі беріп отырады. Сондай әйелдер өздері үлгі беріп, сол тартпалап, сондай әдемде әйел адамдар өте көп. Сіздің жауабыңызды түсіндім. Енді келесі сауал Оразгүл Асанқызы, өзіңізден сұрасақ. Енді кешегі 90-шы жылдардың кезінде біздің көрген жоқпын, бірақ естуімізше көп жүк әйелдерге артылды дейді. Яғни сауда-саттық саласында. Енді қазірде жаңағы Гүлзат Ерғазынқызының айтуынан түсінгенім, көп мысалы мәселесі бар отбасыларда әйелдер шығады. Өзіміз де қарап отырамыз, жаңалықтарда мысалы отбасылық мәселелер болса, әйелдер сұхбат беріп айтып жатады барлығын. Әйелдерге көп жауапкершілік артып қойған жоқ па қазіргі ерлер қауымы? Ол жағы бар енді. Ол жағы бар. Мынау шын мәнінде біз ұлдарды тәрбиелейтіндей бір орта қалыптастыруымыз керек. Мен оны бұрын да айтып жүрдім, депутат болған кезде парламент қабырғасында да айттым. Мынау осының барлығы бізде мынау балалардың өнеге тұтатын ер азаматтардың аз болуы. Мен осы мектептерде менде көп болам, колледждерде болам. Сонда қазір енді кейбір жерлерде 30%, 40-50, тіпті бір колледж 70% жеке аналар тәрбиелеп отырған оқушылар деп айтты. Бұл өте бір ойланатын, алаңдайтын нәрсе деп ойлаймын. Сондықтан жаңағы отбасын сақтауда, ұлдарды тәрбиелеуде, мектептердің өзінде де мына мұғалімнің беделінің төмендеуінен, айлығының аз болуынан қазір бізде мектептерімізде ер мұғалімдер өте аз. Сонда ұл бала үйіне келсе тек анасы, мектепке барса өңшең әйел педагогтар, бір еліктеп алта бір қарайтын ер азаматтар жоқ. Сондықтан біздің өте қатты қазір ойланатынымыз дүниеге келгенде, кез келген жыл дүниеге келген перзенттердің санына қарасаңыз, қыздардан Алла тағала ұлдарды артық жаратады. Кез келген жылы 100, 150, 180, 200, 250-ге шейін ұл бала артық келеді дүниеге. Бірақ біз осы ұл балаларды мектеп жасынан өскеннен кейін жоғалтып аламыз. Өйткені оларды бір тәрбиелейтін отбасында да
ер азаматсыз бала тәрбиелеп отырған, мен жаңа тағы қайталап айтайын, ең азы 30% мектептерде мен сыныптарға қарып, ең көбі 50-60%-ға шейін жалғыз ана тәрбиелеп отырған балалар. Ол өз үшін туып алған балалар. Я тастап кеткен осы Астананың өзінде 12-13 мың ер азамат алимент төлемей қашып жүрген. Яғни ер азаматтардың жауапкершілігі осы жерден көрінеді. Сондықтан біз енді бұны ер әйел деп бөле алмаймыз. Еркек аспаннан түскен жоқ, ол әйелдің баласы, әйел жерден шыққан жоқ, ол бала, еркектің анасы деп. Біз бірге жөнге қоятын нәрсеміз, ұлдарымызды ұлша тәрбиелеуіміз керек. Осы жерінен кемшін қалғаннан, кез келген мектептің бір жиынына бар, жиналысына бар, бір әдеби музыкалық кешіне бар, барлық жерде қыздар белсенді. Бұған ешқандай қуануға болмайды. Еркек елдің үйдің қорғаны, ер азаматтар мектептің өзінде белсенді болу үшін, оқушылар сарайында оларды бір жаңағы жасылан сияқты бір жаңағы әскери ұлша тәрбиелейтін үйірмелерді көбейтіп, жалпы ұлдардың жауапкершілігін артыратын іс-шараларды біз дұрыс жолға қоюымыз керек. Түсінікті. Осы орайда сізге екі сауал. Жаңа әкеңіз туралы айтып қалдыңыз. Неше жасыңызда қалдыңыз әкеңізден? 4 жасында қалдым. 4 жасыңызда. Енді осы орайда тағы бір сауал. Жаңа жеке аналар енді орысша мать одиночка дейді ма? Және дейді. Сонда енді өзім үшін туып аламын дейтін әңгімелерді естиміз. Журналист болғаннан кейін елдің арасында естисің. Бұл қаншалықты дұрыс? Жаңа өзім үшін туып аламын деп ол баланың болашағын ойлама, жоқ әлде ойламау ма? Енді бұндай жерде бір нәрсе айту қиын. Ол адамның тағдыры. Қазір енді жасыр, бар нәрсені етегіңмен жапсыра алмайсың ғой, ол енді қазір белең алып отырған нәрсе. Әрине шындыққа келсең, ол әрине дұрыс емес. Бұл біздің қоғамның үлкен ойланатын нәрсесі. Мен жақында тренинг өткізіп, бір облыста болған кезде, сол тренинг біткеннен кейін бір келіншек қалды, әдемі, сұлу, сымбатты келіншек. Түрінен әңгімесінен көріп тұр, ақылды да. Маған өзінің сырымен бөлісті. Сонда айтқан әңгімесі, мен енді біраз уақыт тұрмысқа шықпағаннан кейін отбасы бар жігітпен көңіл қосып, өзім үшін екі перзент туындайды. Екеуі де ұл екен. Нағашысы бар, өзі бар, екі ұлды да жеткізген. Олар білім алған қатарынан кем емес. Енді олар үйлену керек. Сонда анау ұлдар, жігіттер ғой, біреуі 24-те, біреуі 21-те дейді. Шешесін кәдім бұрышқа тағады екен. Мен сенің руың емеспін ғой. Мен қызбен танысқанда қай руды айтамын? Әкем менің кім? А оның әкесі өзінің аты, руы түгіл атын айтқызбайды. Көрдің бе? Бұның үлкен нелігі. Ал тағы бір тренингте болғанда, бір мектепті алтын медальмен бітірейін деп тұрған бала, сол жылдың оқу жылының, соңғы оқу жылының ортасында, тағы да әкесі тастап, басқа әйел алып кетеді. Сонда жаңағы баланың күрт психологиясының бұзылғаны, сабақ үлгерімінің бұзылғаны, алтын медаль түгіл мектепті әзір бітірген. Сондықтан осы ажырасу, тастап кету, өзі үшін туып алу деген, қыздар енді бір нәрсе қылып шешесімен сырласып күнін көрер, ұл балалар үшін өте қатты соққы екен. Мен осы жаңағы әңгіме сұхбат жүргізіп жүрген кезде көзім ағып жүр. Соққы туралы қазір психолог мамандан сұрайық. Сіз не айтасыз? Енді әлбетте бұл енді біздің қоғамымыздың үлкен проблемасы болып тұр қазіргі кезде, бірақ енді бар нәрсені бар болғаннан кейін жасыра алмайсың. Бұл жерде мен аналарға, осындай аналарға берер кеңесім, егер де сіздер қалада тұратын болсаңыздар, не болмаса ауылда, енді ауылда кішкене оңай, иә, қалалық жерде болса, балаға, негізі ұл балаға еркек адамнан дұрыс тәжірибе алу. Ол тәжірибені бала өзінің тренерінен ала алады, атасынан ала алады. Жаңағы айтып отырғандай, нағашы атасынан ала алады. Сол бір жаңағы айтады ғой, осы айтқанда образ мужчины дейді ғой, сол бір әйтеуір бір дұрыс положительный образ болу керек ол балаға. Жаңағы дұрыс, одан бір не алу, тәжірибе алу үшін. Сондай бір кеңес берімге отыр, сондай бір адам тауып, сондай бір егерде болса, семьясына қарап жүретін сыртынан балаға, ол бала дұрыс тәрбие алады деп ойлаймын. Түсінікті. Жаңа сіз образ деген жерде Оразгүл Асанқызы апамыздың
Байқап отырмын, қайта-қайта сол қорытпақта қосып жатыр соған қарағанда. Енді сіздің енді тақырыбыңыз, тіл тақырыбы ғой, осыған орай. Енді ананың мерекесі дегеннен кейін біздің халқымыз ғана, қазақ қана өзінің тілін ана тілі дейді. Сондықтан саған ескерте отырып, бүкіл Қазақстандағы өзінің ана тілін еркін меңгермеген қыздарға айтарым, бұл біздер аналардың кінәміз. Енді тәуелсіздіктің 27 жыл болды. А жалпы тіл туралы заң қабылданып, Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі қазақ тілі деп жазылғанына биыл 40-те 30 жыл толады. 30 жылдың ішінде содан кейін дүниеге келген қазіргі мектеп жасындағы колледжде жоғарғы оқу орындарда арнайы оқу орында оқитын балалардың, қыздардың өзінің ана тілін білмеуі бұған ешқандай бір кешірім жоқ сияқты. Осы отбасының тілі ана тілі болмай отыруы аналарға байланысты. Ана отбасының ұйтқысы, ана отбасының шырағы. Кез келген ана ол тіпті қазақ ұлтының өкілі емес, өзге ұлттың өкілі болып қазақ жігітіне тұрмысқа шыққан кез келген ана осыны мойындау керек. Алланың алдында да, адамның алдында да кез келген қазақтың шаңырағында, Қазақстанның шаңырағында қазақтың тілі өзінің мәртебелі биігіне шығу керек. Өйткені ол мемлекеттің тілі, ол қазақстандық қазақтардың ана тілі. Осы жөнде біздің, мысалы, қазір балаларын орыс тілінде оқытып жатқандарға мен ешқандай да түсінбеймін. Өйткені орыс тілін онсыз-ақ мынау русский мир деген қазір бүкіл ұялы телефонға неше түрлі мультфильмдерді салып, онсыз-ақ үйретіп қойды. Ақпараттық кеңістіктің бәрі үйретіп қойды. Үш тіл білу үшін бала ол міндетті түрде қазақ тіліндегі мектепте оқу керек. Елбасымыз 2006 жылы Қазақстан халықтары ассамблеясының сессиясында сөйлегенде айтты. Қазақстандықтар үш тіл білу керек. Қазақ тілі, орыс тілі, ағылшын тілі. Бірақ қазақ тілі үш тілдің біреуі емес, біріншісі, негізгісі, маңыздысы деді. Қазақ тілі Қазақстан Республикасының мемлекеттік тілі деді. Сондықтан айналайын. Толығымен келісемін сізбен. Келісем. Сол тренингке келген келіншектеріңе де, айналаңда жүрген адамдардың барлығына да, жүрген жерімізде бүгін сендердің хабарларыңа келгендегі айтарым, адаспайық. Мәшһүр Жүсіп деген бабамыз айтқанның бәрі келген, сол кісі айтады. 2013 жылы Қазақстанда қой үстіне боздырға жұмыртқалайтын заман болды. 13 жылы. Баяғы экспоны ұтып алатын жылыз. Қой үстіне боздырға жұмыртқалайтын заман болады. Бірақ ол заманның орнау орнамауы қазақтың өз қолында. Қазақ екі нәрсесі неге болсын дейді. Біреуі тілі, біреуі діні дейді. Өйткені ол кезде тура сыпыра мектепті жауып, тілімізді, дінімізді алып, мешітімізді бұзып, мектебімізді жауып жатқан кез еді. Сонда Көріккөл бабамыз осылай дейді. Сондықтан біз экономикамыз дамыған, әлеуметіміз тең келетін ел болу үшін тілімізге еге болуымыз керек. Орыстасын қазыңыз, иә, осы айтқаныңыз бәрі орындалсын. Сондықтан енді бізге берілген уақыт та өз мәресін таяп қалды. Тағы да сіздерді және де біздің бүгінгі бағдарламаны көріп отқан нәзік жанды аруларды, аналарымызды мерекесімен құттықтаймыз. Уақыт бөліп келгендеріңізге рахмет. Құрметті көрермен, анығын айтқанда хабары тікелей эфирдегі кезекті шығарылымын осымен аяқтайды. Сәрсенбінің сәтті күні, жолыққанша.